Қайырлы кеш көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Астана мектептерінде қыста сабақ уақыты қысқарама, ата-аналарға уақыттың өзгеретіні туралы хабарлама келген. Оқу ағарту министрлігінің мәлімдемесі қандай? Қазақстанда қайырымдылыққа жиналған 6 миллиард теңгенің 2 миллиарды мақсатсыз жұмсалған. Қыруар қаржы қайда? Қазір екінің бірі осындай қайырымдылық қор ашады. Оның ақшасының, оған түсіп атқан дүниелердің қайда кетіп атқаны, қайсысы шын, қайсысы өтірік, өзімізді отырып білмей қалдық. Алаяқтардың арқасында шын мұқтаж адамдар өз көмегін ала алмай жатады негізінде. Қайырымдылық қорлары кімдердің қолында? Алаяқтарға алданбас үшін не істеу керек? 9-шы қысқы Азия ойындарының басталуына 77 күн қалды. Қытайдың Харбин қаласына баратын спортшыларымыз әзірлікті бастады. Ұлттық құрамнан қанша спортшы, қандай спорт түрінен қатысады, қандай киім киіп барады? Енді ретімен президент Украина төңірегіндегі жағдайдың ушығына байланысты тапсырма берді. Бұл туралы мемлекет басшысының кеңесшісі баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрге, президент әкімшілігінің басшысына және күшті құрылымдардың жетекшілерімен барлық әкімдерге Украина төңірегіндегі жағдайдың ушығына байланысты негізгі әскери және азаматтық нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде шұғыл шаралар қабылдауды тапсырды. Парламент палаталарының төрағалары қабылданып жатқан іс-қимыл туралы хабардар етілді. Президент еліміздегі жағдайды өз бақылауында ұстап отыр деп жазды. Осы президент тапсырмасынан кейін премьер-министр Олжас Бектенов Украина төңірегіндегі жағдайға байланысты қорғаныс, ішкі істер, төтенше жағдайлар, сыртқы істер, көлік, денсаулық сақтау, ұлттық экономика және қаржы министрлерінің қатысуымен шұғыл кеңес өткізді. Жиында мемлекет басшысының негізгі әскери және азаматтық объектілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде тапсырмаларын жеделдету туралы айтылды. Сондай-ақ қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов стратегиялық және инфрақұрылымдық объектілерді қауды қамтамасыз ету бойынша жүргізіп жатқан жұмыстары туралы баяндап берді. Үкімет басшысы министрлерге президент тапсырмаларының орындалуын ерекше бақылауда ұстау және жағдайдың өзгеру туралы шұғыл баяндауды тапсырды. Өзгеде ақпарат, мектептегі сабақ уақытының қысқаруы әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Кейбір ата-аналар чатында сабақ енді 45 минут емес, 40 минуттан болады десе, басқаларында осыған қатысты сауалнама өткізілген көрінеді. Желі қолданушылары да бұған қатысты түрлі пікір қалдырған. Астана қаласының білім басқармасы мен оқу ағарту министрлігі мектептерде сабақ уақыты қысқарту туралы ешқандай бұйрық болмағанын хабарлады. Қазақстанда 58 мектеп лицензиясыз жұмыс деген. Бұл туралы оқу-ағарту министрлігі мәлімдеді. Құжаты жоқ білім ошақтары Астана мен Алматы қалаларында, сондай-ақ Алматы, Түркістан, Маңғыстау, Жамбыл және Батыс Қазақстан облыстарында анықталды. Оларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексі негізінде айыппұл салынды. Қазір 58 мектептің 17-сі тиісті лицензиясын алып, талапты орындаған. Заң бойынша мектеп мемлекеттік тіркеуден өткеннен кейін 6 ай ішінде лицензия алуы тиіс. Болмаса сот тәртімен жабылу керек. Қайырымдылық қорларына әр 6 ай сайын қаржы есебін беруге міндеттеу керек. Сол кезде ғана алаяқтықтың жолы кесіледі. Алматылық заңгерлер осындай ұсыныс айтып отыр. Мәселен, қаржылық мониторинг агенттігі тексеріс кезінде қайырымдылыққа деп жиналған 6 миллиард теңгенің 2 миллиарды алаяқтардың қалтасына кеткенін анықтаған. Мұқтаж жандарға деп ақша жинап, өз пайдасын асыратындарға тосқауыл бар ма? Қорлардың жұмысын бақылау үшін не істеу керек? Әріптесім Айдана Қуантхан зерттеп көрген болатын. Қайрат Төлендеев көктемде онкологиялық ауруға шалдыққан егіз ұлының еміне ақша жинап бастаған. Қос балапанының суретін әлеуметтік желіге жариялағаннан кейін араға уақыт салып алаяқтар айласын асырған. Олар бүлдіршіндердің аты мен диагнозын пайдаланып, халықтан бір айда 32 миллион теңге жинап үлгерген. Біздің реквизит алып тастап, өз реквизиттарын қойды олар. Көрші қолаң, туған туыс, Айманты деген кім, біз ақша сап тастадық, ол кім дедім. Ең бірінші көз жеткізу керек. Звандап, әкешесімен сөйлесіп.
Қазір алып шахар Алматыдағы қоғамдық көлікпен адам көп жиналатын орындарда қайырымдылық үшін деп ақша сұрайтындар көп. Олардың дені жас өспірім. Анасы Айжан ханым қарсыдан қаттығын алғандықтан. Бұл істе жүйелік пен ашықтық керек, дейді заңгер Камшат Шынтекова. Оның сөзінше мұндай ұйымдардың қаржы есебін жиі өткізуге міндеттеу қажет. 2 жылда бір рет тексерілетін болғандықтан бұл қайырымдық ұйымдар өз білдігін жасап, өз билігімен жүреді. Негізі заң бойынша мен ойлаймын, әр 6 айда тексерілу керек, сонда бұлар тиянақты жұмыс істей бастайды. Ол заңмен реттелмеген. Бұл жаңа бизнестің табысының көзі. Біз ақша салдық па, есебін талап етуге құқығымыз бар. Осы ретте алматылықтар да қайырымдылық ісіне күмәнмен қарай бастағанын жасырмады. Мошенниктер көп қой. Өз аттарына басқа баланың суретін алады да, используют и өздеріне жинайтындар. Қолма-қол берген дұрыс па деп ойлаймын. Алаяқтардың арқасында шын мұқтаж адамдар өз көмегін ала алмай жатады. Қазір екінің бірі осындай қайырымдылық қор ашады. Оның ақшасының оған түсіп атқан дүниелердің қайда кетіп атқаны, қайсысы шын, қайсысы өтірік, өзіміз де отырып білмей қалдық. Халықта шатасты, халық сөнгенін сенімнен айырылды. Тұрғындар тарапынан шағым көбейген соң қайырымдылық қорларының жұмысын жүйелейтін арнайы жұмыс тобы құрылды. Қайырымдылық қаражатын жиналымының ашықтығын қамтамасыз ету, оның мақсатты жұмыс алуы, ол бұрыннан бері мынау халықтың өзімен де көтеріліп жүрген мәселелердің бірі. Көмек көрсетерде волонтердан онда келісімшарт бар ма, сол туралы қосымша ақпарат сұрауға құқылы. Елімізде 1000-нан аса қайырымдылық қоры бар. Қазір оларды ортақ бір базаға тіркеу жоспарланған. Бұл алаяқтықтың алдын алады, дейді жауапты мамандар. Ал алматылық Қайрат Төлендиев балаларының дертінен пайда көруді көздеген алаяқтарды заң алдында жауапқа тартпақ. Айдана Қуантхан, Дәулет Жұмабай, Ерболат Қуаныш, ұлттық арна, Алматы. Биткоинның бағасы 100 000 долларға жақындады. Бұл рекордтық көрсеткіш. Бұған Дональд Трамп президенттігі тұсында реттеу органдарының ережелері жеңілдеп, криптовалюта нарығы өркендейді деген болжам себеп. Оның үстіне Трамптың әлеуметтік медиа компаниясы биткоин саудасымен айналысатын фирманы сатып алады деген мәлімет тараған. Бұл ақшаның құны қарашаның 5-нен бері өсіп келеді. Сарапшылардың дерегінше, жаһандық криптовалюта нарығының көлемі 3 триллион доллардан асып кеткен. Ал бізде келесі айда кейбір ұялы байланыс тарифтері қымбаттайды. Актив және кесіл операторларында баға 6%-дан 25%-ға дейін көтеріледі. Яғни тариф құны орта есеппен 400 теңгеге өседі. Компания бұл қаражатты байланыс сапасын жақсартуға жұмсаймыз деп түсіндірді. Ал желіні жаңартуға қажетті жабдықтар доллардың өсуіне байланысты шетелден қымбатқа жеткізіледі. Электр энергиясы тарифінің көтерілуі де бағаға әсер еткен. Ну, қымбаттаған мен несі жақсы емес қой. Всегда интернет вовремя стамайды, шығып кетеді. Сет бірде стайды, бірде стамайды. Бүкіл нәрсе дүние қымбат қой, біз үйреніп қалғанбыз уже. Қымбаттай берсінші айналайын. Тек қана сапасы дұрыс болса жақсы қой. Айналмаған негізі 4600 теңге кетеді. Егер бұдан да қатты қымбаттайтын болса, студенттерге ауыр болып кетеді деп ойлаймын. Басқа елдерде мысалы арзан, бірақ сапасы жақсы. Бізде Қазақстан келгенде бағасы қымбат, бірақ сапасы нашар деп айтуға болады. Қарағанды облысы Шет ауданына қарасты Талда ауылында найзағайдан шыққан өрт үшін ауыл әкімдігі кінәлі деп танылды. Сот шешімен Аядай елді мекенге шамамен 16 миллион теңге айыппұл салынған. Ең қызығы, әкімдіктің жылдық бюджеті бар болғаны 2,5 миллион теңге ғана. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Жандос Бақытұлы баяндасын. Талда ауыл аумағында найзағайдан тұтанған өрт 2000-ға жуық гектар жазық дала мен орман алқабын күлге айналдырған. Кейін осы өрт бойынша іс сотқа дейін жетіп, ауыл әкімдігіне 16 миллион теңге айыппұл салынды. Бюджеті 2,5 миллион теңгеге жетер жетпес ауыл тұрғындары сот шешіміне наразы. Халық қанша төлейді бюджетке ауданға, сол ауылға өзіне түседі. Сол бюджет. Ал шамалы ауылда қанша бюджет түседі? Сот жармасып отыр. 5-6 жылға дейін бюджеттің ақшасы ауылға болмаса халық күн көреді. Халық бәрі ниетті, жүгірді. Тамағына дейін апарды. Бала шағасымен, мотоциклмен де, машинамен де бәрі барды. Тоқтатамаса не істейді ол халыққа? Оның қандай кінәсі бар? Өрттің кесірінен Ақтоғай ауданына қарасты Қорық зақымданды. Қорғауға алынған ағаштар мен өсімдіктер толықтай жанып кетті. Сол себепті орман мен жануарлар әлемін қорғау шаруашылығы сотқа шағымданған. Ауылдық округ әкімдігінің дер кезінде ерікті өрт сөндіру құрылымының жұмысын дұрыс ұйымдастырмау салдарынан дала өрті мемлекеттік орман қорына ауысқан. Өрт салдарынан мемлекеттік орман қорының 169,13 гектар
орман аумағын өрт шалды. Заң бойынша тілсіз жау етек жайғанда өрт сөндірушілер келгенше ауыл жұрты қолғабыс ету керек. Ол үшін еріктілер тізімі жазылған арнайы хаттама толтырылады. Ауыл әкімдігі бұл құжатты дайындап үлгермеген. Егер де округ тарапынан, әкім тарапынан, халық тарапынан, сол жаңағы еріктілер тарапынан әрекетсіздік ешкім шықпаса, онда келісуге болады. Яғни шықпады жасамайды деп. Бірақ ел боп, жұрт боп, көрші ауылдан да азаматтар келе тұра, осындайға барып отыр. 16 миллионнан 201 мың өндіру мәселесінде бұл үлкен қаражат. Ағымдағы орташа жөндеу жұмыстары бар, су мәселесі бар, ток мәселесі бар, онда қаражат қайдан аламыз? Аптаға созылған алапат өрт кезінде ауыл жұрты бір адамша жұмылып көмегімізді аямадық дейді. Бірақ та оны заңды түрде дәлелдейтін қолдарында құжаттары жоқ. Сот шешіміне де осы жайт себеп болған. Енді ауыл әкімдігі әділдігін сұрап сотқа қайта шағымданып көрмек. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Ресейдің 5 облысымен шектесетін Батыс Қазақстан өңірінің көршілермен сауда экономикалық мәдени байланысы берік. Екі ел арасындағы тауар айналма бірнеше есе артқан. Көрші елдегі қандастарымыз да ата жұрттан алыстамай барыс келісті үзгін емес. Ағаштақтайдан түрлі өнім шығаратын білесен кәсіпорын былтыр ашылған. Шикізатты Ресейден алады, дайын өнімді Еуропа елдеріне ақшыға жеткізеді. Тек осы цехта 70-ге жуық адам еңбек етеді. Тапсырыс көп болғасын екі ауысымда жұмыс істейді. Автоматтандырамыз бәрі. Мында программаны қоямыз. Сосын кесіп осылай чертежбен тексереміз. Қазды диаметрін, манағыдай. Қазды тексерін, апетке. Бәрін қарап, тексеріп. Бәрі жақсы болса, ұзы манағыдай шығарып, осылай жинап, упаковать етіп. Бәрін. Өңірде шетелді өндіріс орындармен біріккен 75 компания бар. Солардың 48-і ресейлік кәсіпорындармен әріптесе жұмыс істейді. Зауытта айына 1000 текше метр ағаштықты қайта өңделіп, одан 600 текше метр өнім шығарылады. Ағаштақтайды Ресейден аламыз. Қазір қазақстандық фанер шығаратын зауыттармен келісім жасап жатырмыз. Келешекте толық отандық шикізатқа көшу үшін өнімге сұраныс жоғары. Германия, Бельгия, Испания, ақш елдеріне жеткіземіз. Жерлікті кәсіпорындар көршілерге консервіленген тағам, макарон, кондитер өнімдерін экспорттайды. Трансформатор, құбыр, әйнек секілді өнеркәсіп өнімдері де бар. Екі ел кәсіпкерлері өзара сауда-саттық, қызмет көрсету, тасымалдау саласында тығыз байланыс орнатқан. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша Ресей Федерациясының тауар айналымы 3%-ға өсіп 865 миллион ақш доллар құрады. Былғы жылы 9 ай қорытындысы бойынша 528 миллион ақш доллар құрап отыр. Жалпы экспорт үлесі 20%-дан астам. Батыс Қазақстан облысы шекаралас облыс болғандықтан екі жақтың бизнес өкілдері тығыз байланысты. Көрші ел кәсіпкерлерінің ынтымақтастығына көзбе көз кездесіп, тәжірибе алмасу шараларының септігі мол. Бизнес өкілдері осы айдың соңында Уфада өтетін өңіраралық форум қатысуға белсенділік танытып отыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы. Санкт-Петербург қаласында ТМД парламентаралық ассамблеясының 57-ші пленарлық отырысы өтті. Оған достастыққа мүше мемлекеттердің парламент палаталарының төрағалары қатысты. Қазақстан делегациясын парламент сенатының спикері Мәулен Әшімбаев бастап барды. Өңірдегі ынтымақтастықтың маңызды бағыттарының бірі сайлау мен референдумдарды өткізуге мониторинг жүргізу. Халықаралық байқау институты достастық кеңістігіндегі сайлаудың ашықтығын арттыруға ықпал етті, деді сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Сонымен қатар ол парламенттік диалогтың мемлекетаралық ынтымақтастықты нығайтудағы маңызына тоқталды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев атап өткендей, демократия дегеніміз нәтиже емес, ол өз елінің тағдырына бейжай қарамайтын азаматтардың тұрақты қатысуын талап ететін процесс. Біз Қазақстандағы билік институттарының сайланбалылығын кеңейтіп жатырмыз. Ауылдық елді мекендердің әкімдерін сайлауды қалыптастырдық. Енді аудан әкімдерін сайлауды қолға алдық. Елімізде аса маңызды мәселелер референдумға шығарылады. Қазақстанда өткізілген АЕС салу мәселесі бойынша республикалық референдум барлық маңызды шешімді ел азаматтарының пікірін ескере отырып қабылдауға үндейтін, халық үніне құлақ асатын мемлекет саясатының жарқын көрінісіне айналды. Отырыс барысында қатысушылар ТМД парламентаралық ассамблеясының аграрлық саясат, табиғи ресурстар және экология жөніндегі тұрақты комиссиясының төрағасы лауазымына сенат депутаты Ольга Булавкинаның кандидатурасын бекітті. Ал сенатор Геннадий Шиповских ТМД жастар парламентаралық ассамблеясының үйлестірушісі болды. Бұл енді әрине бірінші кезекте түрлі мынау заңнамалық, одан бөлек әлеуметтік мәселелерді реттеуге қатысты тәжірибе алмасу жұмыстары бар. Одан бөлек мынау біз білесіз ғой, біз ТМД елдерінің құрамына кіргеннен кейін біз түрлі ел арасында біздің айналысатын өзіміздің экономикалық әлеуметтік мәселелерге қатысты заңнамалық актілер бар. Сол мүмкін
сол заманамалық актілердің ішінде мүмкін кейбір түрлі моменттер болатқан жағдайды біз енді осы жастар ұйымының тарапынан өзіміздің тиісті ұсыныстарды беретін боламыз. Палата төрағасы парламенттік делегациялардың басшыларымен бірқатар кездесу өткізіп, сауда, экономикалық және мәдени гуманитарлық байланыстарды нығайту жайын талқылады. Ресейлік әріптесі Валентина Матвиенко мен мемлекет аралық ынтымақтастыққа қатысты шешім қабылдау кезіндегі парламенттік диалогтың рөлі жайлы пікір алмасты. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жыл басынан бері адам саудасына байланысты 197 дерек тіркелген. 22 қылмыс адам ағзасын мәжбүрлеп алу бойынша қозғалған. Ал кәмелет жасына толмаған балаларды сату бойынша 6 қылмыстық іс тіркелген. Адам саудасы бойынша 17 іс қаралған. Мұны Ішкі істер министрлігі Астанадағы жиында айтты. Ведомство өкілінің айтуынша, мамандар бұл заңсыздықтың алдын алу үшін қарқынды жұмыс істеп жатыр. Әйтсе де мұндай қылмыстар азаймай тұр. Биыл адам саудасымен айналысқан 70-ке жуық адам сотталған. Зарегистрировано. Өкінішке қарай адам саудасы қылмысы анықталып жатыр. Ол іс жүзінде жыныстық және еңбек қанауы, бала саудасы, адам ағзасын сату, адамды қайыршылыққа салу сынды қылмыс түрлерімен сипатталады. Сондықтан бұған қарсы күресу үшін жүйелі шаралар қажет. Жыл басынан ғаламторда алаяқтық жобаларға жарнама жасаған 12 мың сайт бұғатталды. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігі қоғамдық кеңесінің Алматыда өткен отырысында айтылды. Сондай ақ 28 қаржы пирамидасы, 25 жалған қаржы жобасы бойынша 300-ге жуық арнай чат және әлеуметтік желілердегі аккаунттар бұғатталған. Бұл агенттік мамандарының интернет кеңістікте жүргізген мониторингтік шараларының нәтижесі. Одан бөлек арнайы талдамалық жүйенің арқасында әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық түлік бағасын заңсыз көтерген 350 адам жауапқа тартылды. Сондай ақ дәл осы жүйенің арқасында мемлекеттік мекемелердегі мемлекеттік сатып алу туралы шарттар қайта қаралып, 350 миллион теңге үнемделген. Азот толтырылған шар аса қауіпті. Дәрігерлер осылай дабыл қағып отыр. Адамды есеңгіретіп, ағзасын улайтын затқа тәуелді жастар көбейіп барады. Әсіресе, Астана, Алматы және Ақтау қалаларында қазір қауіпті шардың саудасы қызып тұр. Бұл бизнесті түбегейлі тоқтату үшін заңмен тыйым салу қажет дейді көпшілік. Қоғамды алаңдатқан мәселені әріптесім Аягөз Оралбайқызы қаузап көрді. Есімін атамауды сұраған ақтаулық тұрғын азот толтырылған шарды 4 жыл бойы үздіксіз қолданған. Ақыр соңында аяқ қолы істемей, бірнеше рет естісіз құлаған. Судан кейін ғана 30 жастағы жігіт жаман әдеттен үзілді-кесілді бас тартыпты. Өзім бірнеше рет құладым мен, өзім құлап та тұрып қайтып шектім. Аяқ қолым істемей қалды, қазір аяқ қолым бір 30 секундқа тәуелді сатқан, қазір көп жастар, көп клубтарда сатып отыр, оны көп жастар кірген оның кайфіне. Лично өз қарауасым оған қарсымын. Вообще, ондайға, ешбір жастарға тілемеймін ондай. Ең тынышы, кәдімгі өмірде адам болып қалу екен. Ондай заттарға жоламай. Міне осылай күндіз шариктер жатады, оны біздің балалар ауызына салады. Өкінішке орай мұндай шарлар кез келген жерде, әсіресе көңіл көтеру орындарының айналасында шашылып жатыр. Сананы елітіп, ағзаны улайтын кеселге үйір жастардың қатары күн санап көбейіп барады дейді қоғам белсендісі. Бұл жерде ұлттық проблема, ұлттық трагедия бар. Себебі жастарымыздың бәрі сол түтінге, сол шарикке байланыпты. Мынаны бүткіл ночной клубтың бәрінде сатылады. Сосын вывоз үйге алып кетеді. Балонмен алып кетеді. Рульдеге атырып, шек нетік пиататындар да бар екен да. Біздің заңның, біздің күш тиіс алмайтындығымыз, біздің жаңа үкіметтің тиіс алмайтындығы, құзырлы органның тиіс алмайтындығы. Ақтаулық белсенді жас буынның тағдырына балта шабатын зиянды шарды сатуға және қолдануға заңмен тыйым салу қажет деп есептейді. Азот оксидін наркоз деуге болады. Оны медицинада ауырсынуды басу үшін анестезиологтар қолданады. Менің қолымдағы кәдімгі шар қазір сол азот оксидін осындай шарларға толтырып жастарды улауда. Сәлематсыз ба? Шар бар ма? Бар, бар, балонда 2 литр бар. 2 литрі қанша адамға шамамен? 2 литрден 45-50 үштік шар, 35 мың бағасы. Расында газ толтырылған шар әлеуметтік желілерде ашық жарнамаланады. Жұрт сауық кештеріне тапсырыспен алдырады. Таңға дейін шегіп, естісіз ауруханаға түсетіндер де бар. Дәрігерлер мұндайларды бірден анықтаймыз дейді. Себебі азот оксидінен миға кислород жетпей, адам есеңгіреп қалады. Егер оны көп қолданса, психикалық ауруларға шалдығады. Екі факт болған, ол галлюцинозбен келген науқастар. Уже кейбірде передозировка дейді, мысалы, сондай есірткі жаңағы шариктер, кумарик, бірақ өздері мойындамайды не қолданғанын. Клиникасына байланысты біз сондай науқастарды анықтаймыз.
бірақ жеңіл төде келмейді, ауыр передозировка мен жаңа психозбен кейін болған кезде ол бізге жүгінеді. Азот оксиді есірткі затына жатпайды. Сатуға шектеу жоқ, бірақ әсері күшті препарат ағзаны әбден әлсіретеді. Денсаулыққа зардабын ескерген құзырлы органдар азот оксидін тыйым салынған есірткі заттарының тізіміне енгізуді сұрап, үкіметке ұсыныс жолдады. Қазір заң жобасы парламентте. Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы. Өзгеде тақырыптар. Шымкент қаласында биыл 30 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылып, жұмыссыздық 5%-ке азайды. Мемлекеттік қолдау шараларының нәтижесінде әлеуметтік көмек алушылардың 1/3-нің жағдайы түзелді. Мұның барлығы мегаполистің экономикалық қарқынды дамуының арқасында жүзеге асып отыр. Шымкент қаласы экономикалық өсім бойынша биыл барлық аймақтан озып тұр. Әсіресе өңдеу өнеркәсібін дамыту арқылы еңбек өнімділігі артты. Мұнан бөлек, бүгінгі таңда 200 мыңнан астам азамат шағын және орта кәсіпкерлікпен айналысады. Олардың экономикадағы үлесі 56%. Сондай-ақ өнеркәсіптің дамуы және инвестиция ағынын қосқанда шаһар экономикасы 12%-ға артқан. Оның ішінде тартылған инвестиция 9%-ға, құрылыс жұмыстарының көлемі 27%-ға, пайдалануға берілген тұрғын үй алаңы 47%-ға, сауда көлемі 19%-ға, көлік қызметі 26%-ға, өнеркәсіптегі өнім көлемі 2%-ға артты. Шаһарда биыл 1 360 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Жоспарланған 18 жайлы мектептің 11-нің құрылысы аяқталады. Экономикалық өрлеу ең алдымен қала тұрғындарының да жағдайын жақсартты. Жергілікті бюджеттен 15 000-ға жуық еңбекақысы төмен азаматтық қызметшілердің жалақысын қосымша 50 000 теңгеге көтерді. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 10 000 000,000 теңге бөлінді. Нәтижесінде жергілікті бюджеттен қаржыландырылатын барлық бюджеттік қызметкерлердің жалақысы 140 000 теңгеден асты. Брифинг барысында шешімін күткен мәселелер жайы да сөз болды. Шымкенттің айналма жолы мен Қонаев даңғылының құрылысын аяқтау, заңсыз жекеленген нысандарды мемлекет меншігіне қайтару алдағы жұмыстың негізгі бағыты. Ал әуежайдың жаңа халықаралық терминалының құрылысы жыл соңында аяқталып, жолаушыларға қызмет көрсете бастайды. Алдағы жылда 220 инвестициялық жоба жүзеге асады. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Яндекс Қазақстан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттеріне кезекті воркшоп өткізді. Нейрожелілер бізді жаңа нәрсеге қалай үйретеді атты семинарға жасанды интеллект пен машина саласын дамытуға ұмтылған білім алушылар қатысты. Университет басшылығы осы бағытта бірлесе жұмыс істеуге ынтымақтастықты жалғастыруға қызығушылық танытты. Яндекс іздеудің халықаралық дамыту жөніндегі директоры студенттерге нейрондық желілерді пайдаланудың қыр-сырымен бөлісті. Оқу тапсырмаларын қалай тиімді орындауға болатынын, қосымша материалдарды пайдаланудың жолдарын көрсетті. Мы, кстати, были приятно удивлены. Студенттердің деңгейі мені таң қалдырды. Бұл Қазақстанның жаңа технология саласындағы жетістігін көрсетеді. Ілгерілеу алға жылжу тоқтамайды. Қазір кей мамандыққа сұраныс жоғалса, заман талабына сай жаңасы пайда болып жатыр. Бұрын ақпаратты іздеуге бірнеше күн жоғалсаңыз, қазір жасанды интеллекттің көмегімен бір мезетте қол жеткізесіз. Ал Яндекс іздеудің халықаралық өнім жөніндегі директоры іздеу жүйесінің даму сатыларын көрсетті. Яғни сілтемелер тізімінен бастап өзіңе қажетті ақпаратты іздеудің заманауи мүмкіндіктерімен таныстырды. Количество запросов на казахском языке. Бұрын Яндекс іздеу жүйесінен қазақша сұраныс жіберетіндердің үлесі 7% болатын. Қалғандары басқа тілде. Соңғы жылдары қазақша контентке инвестиция салудың арқасында бұл көрсеткіш 20%-ға жетті. Бұл тез жауап алу тетіктерін, нейротехнологияларды іске қосу және сапалы аударма жасау жұмыстарының нәтижесі. Такая известная компания, как Яндекс. Бүгін Яндекс сияқты танымал компания біздің университетімізге арнайы келіп, студенттерге дәріс өткізіп, өз тәжірибесімен бөлісті. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің мамандары мен ғалымдары осы бағытта ынтымақтастықты арттыруға басымдық береді. Шара аясында компания өкілдері білім ордасының басшылығымен кездесті. Яндекс Қазақстан өкілдері студенттерге арналған семинар, дәріс оқу, тәжірибе алмасу бірлескен бастамалардың бас екенін атап өтіп, университет басшылығына алғыс білдірді. Қуан Нұрақын, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы. Спорт жаңалықтарына ойысақ, Атырауда пара-волейболдан Қазақстан чемпионатының екінші кезеңі өтіп жатыр. Жарысқа бірнеше облыс пен Алматы, Астана қалаларының құрама командалары қатысуда. Әзірге Атырау командасы алда келеді. Финалдық ойын 24 қараша күні сағат 11:00-де Қазспорт телеарнасында тікелей эфирде көрсетіледі. Ұлттық құрама былтыр Астанада өткен Азия чемпионатында финалға шығып, 28 жылда алғаш рет паралимпиада ойындарына тікелей жолдамаға қол жеткізді. Осылайша Парижде өткен жазғы паралимпиада ойындарына қатысып, 5-ші орынға ие болды. Келесі 4 жылдық Лос-Анджелеске дайындық бастап кеттік.
паралимпиада ойындарында. Енді алда Азия ойындары бар 26 жылы. Келесі жылы Азия чемпионаттары бар. Әлем чемпионаты бар 26 жылы өтетін. Соған дайындаламыз. Бүгінгі күні бұл спорт түріне қолдау бар, қаржыландыру да реттеліп келеді. Ендігі мәселе жаңа ұлттық құраманы жасақтау. Жастарды параволейболға тартып, іздеп, іздегенде біздеген шетелден іздемейміз, бізде легионерлер жоқ. Бүкіл өңірлерден іріктеліп алады, одан кейін соның деген қорытынсы бойынша біз өзіміздің деген ұлттық құрамымызды келесі жылға осылай бір жасаймыз. Ал Қытайда өтетін 9-шы қысқы Азия ойындарының басталуына 77 күн қалды. Сары құрлық бәсекесі Харбин және Ябуле қаласында болады. Ұйымдастырушылар бірер күн бұрын жарыстың факелі мен медальдарын таныстырды. Додаға 32 елдің 1200-ге жуық спортшысы қатысып, 64 медаль жиынтығын сарапқа салады. Жүлдеге үміткерлердің қатарында кім бар? Тілшіміз айтсын. Қысқы Азия ойындары араға 8 жыл салып қайта өткелі жатыр. Құрлықтық жарыс Қытайда осымен 3-ші рет, ал Харбинде 2-ші рет болады. Ойын медалі жарыс рухы деп аталады. Жүлденің алдыңғы жағында жарыс жолының елген пішіні мен Азияданың эмблемасы бейнеленген. Ал артқы жағында Ябулидің таулары мен ормандары және күнаралы саяхат аймағының күн қақпасы кескіні салынған. Бұл жолға жарыс алауының факелі серпін деп аталады. Алаудың пішіні гүлдеген сирен гүліне ұқсайды. Маусымның басты дода саналатын Азия ойындарына шорт-трек шеберлерінің дайындығы қызу. Спортшыларды Нидерландыдан келген маман жаттықтырып жатыр. Әзірге кімнің баратынын нақты белгісіз. Ұлттық құраманың кеңесші бапкері Мәдіғали Қарсыбектің айтуынша, бұл оңтүстік Корея мен Қытайда өтетін әлем кубогының нәтижесінен соң анықталады. Балалар әрине медаль алады, бірақ билік бізге өте жоғары нәтиже қойды. Алтын алу. Енді ойлаймын, балалардың қолынан келеді. Олар эстафетті ерекше қашықты алады. Денис Никиша, Әділ Гали Ахметов жақсы формада келе жатыр. Абзалда мүмкін сол 500-ге жақсы дайындалса медальға ие болады. Қазақстандық спортшылардың басты қарсасы Қытай, Оңтүстік Корея мен Жапония құрамасы. Өткен әлем чемпионатында тарихи күміс медальді жеңіп алдым. Бәрі риза. Дегенмен мұнымен тоқтамаймыз. Алдымызда олимпиада келе жатыр. Босаңсымай күшімізді еселей түсеміз. Біз әрине Харбиндегі жарыстың басты фаворитіміз. Қарсыластарды сыйлаймыз, ешкімге баға бере алмаймыз. Дегенмен бірінші кезекте өзімізге сенеміз. Қазақстан ұлттық құрамасы осы уақытқа дейін 6 рет Азия ойындарына қатысқан. Әр жылдары жалпы командалық кестенің 1-4 сатысынан көрінді. Үздік көрсеткіш 2011 жылы Алматы мен Астанада өткен құрлықтық бәсекеде тіркелді. Туризм және спорт министрлігі өкілдерінің ақпаратынша 78 алтын, 62 күміс және 56 қола мен 32 елдің ішінде 4-ші орында тұр. Ел құрамасынан Харбиндегі ақ ойынға спорттың 6 түрінен 139 спортшы барады. Оның ішінде 71 ер, 68 әйел бар. Олар 50 медаль жиынтығына таласады. Қазақстан сапынан бақ сынайтын атлеттердің есімі 5 желтоқсанда белгілі болады. Артынша спортшылардың Азия ойындарына киетін формасы таныстырылады. Жарыстың өзі 7-14 ақпан аралығында өтеді. Асылбек Данияр, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Хабарымыздың соңында қысқа ақпарат. Ақтөбе облысының Хромтау ауданында қанатынан жараланып ұша алмай қалып қойған аққу құтқарылды. Оның сыңары соңғы сәтке дейін қасынан кетпеген. Құтқару сәтін қазір назарларыңызға ұсынамыз, ал біздің бүгінгі айтпағымыз осы. Аман болайық.